Burun tamak tabudun kamın kılgan adamzat kazır sonun kaldırın tastaytın tasa tappay tıpırışıp jür. Sebebi, belgilenген межеден асып кеттік. Бұл жерде елге жерге бөлінудің қажеті жоқ. Өйткені экология шекараның сызығына бағынбайтын, кеденде күтпейтін, адамзаттың рұқсатына мұқтаж емес құбылыс. Бірақ титықтаса бәрімізді тұншықтырып тастайды. Мынаны қараңыздар. 2019 жылғы мәліметке сүйенсек, жер бетіндегі электрлі заттардың қалдығы 50 миллион тоннаға жеткен. Бұл тұрмыстық техника, гаджет, токпен істейтін құралдар тағысын тағы. Сәйкесінше, бұл қалдықтардың көлемі жыл өткен сайын көбейе береді. Қоршаған ортаны қорлап кейін қорғайық дейтін жалғыз жаратылыс адам екенін ескерсек, мына мәліметті айту парыз. Жер басып жүрген адамның әрқайсысы күніне орта есеппен 1,5 килограмм қоқыс лақтырады екен. Осыны ескерген америкалық фотограф Грег Сегал адамзатқа үндеу ретінде суреттер сериясын түсірді. Ол бірнеше отбасымен келісіп, солардың бір аптада тастайтын қоқыстарын жинады. Апта соңында сол отбасыларды өздерінен қалған қалдықтардың ортасына жатқызып, суретке түсірді міне. Қараңыздар, еш қайсысына ұнап тұрған жоқ. Қалдықтың арасында қалған. Ал осыны ғасырлар бойы табиғат ана кінт демей қабылдап келеді. Қазақстандағы ахуалда айнадай емес. Қоқысқа көмілген ауылдар мен кенттерден кенде емеспіз. Қанша адам соның салдарынан ауруға шалдығып жатыр. Бұл проблеманы біз қалай шешеміз? Қоқыста қалған қарашаға еркін сезілі аяқтай барды, ендеше сюжетін бірге көрейік. Балқаш туризмін төрге оздырамыз дегендер тазалықты тасада қалдырғандай. Олай дейтініміз тек соңғы бір айдың ішінде жағалаудан 170 текше метр тұрмыстық қалдық шығарылды. Жаз айында жағдай тіптен ушығады. Анар Адамбекова экобелсенділермен бірге сенбілік ұйымдастырып жағажайды жаны қалмай тазалайды. Бірақ есіл еңбек еш кетеді. Демалушылар тұрмыстық қалдықтарды қайта шашады. Бұған тоқтау қою үшін қолданыстағы заңды күшейту керек дейді ол. Оған айыппұл міндетті түрде салу керек. Ол отдел полициясының көмегімен тек қана осыған келеміз тазалыққа. Бұлай жоқ. Қаншама инстаграм парақшасында жазам, я, өзінің артынан жинаңыздар, бір басқа дөрекі сөздерді жазамыз, я, кішкене адамды ұялтуға. Жоқ, ол көмектесе алмайды. Бұл Тау-төбе қоқыс Елорданың іргесіндегі Тай-төбе ауылының қоқыс полигоны. 7 жылда рұқсатсыз қоқыс үйіндісі ат шаптырма аумаққа жеткен. Енді қоршаған ортаға тигізер зардабын өзіңізде шамалай беріңіз. Жақында осыған ат үсті қараған аудан атқамінерлері қатаң сөгіс алып жазаға тартылды. Қазіргі уақытта кәдімгі ресми жабылды. 1 мамырдан бастап ағымдағы жылдың конкурс жариялады. Тапсырыс беруші Сырғанат ауданы әкімдігінің тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі. Қазір уже енді 10 маусымға дейін мердігер анықталу керек. Бұл қоқыстың барлығын шығарылады. Шенділердің сөзінше 8 гектар жердегі тұрмыстық қалдықты Елордаға іргелес жатқан Қабанбай ауылындағы полигонға тасуы мүмкін. Мұнда да полигон деген аты болмаса еш қоршауы жоқ алған. Бірнеше жылдан бері жекенің иелігінде. Жергілікті тұрғындар болса ауылға тиесілі орынға қалдық тастау үшін неліктен ақы төлейміз деп ашынады. Бұрын болмаған олай платный болу деген. Осы фирма келіп ашылғалы мынандай беспредел, дала толы мусор, ход платный, 3 жыл, 5 жылдан кейін не болады мына жер? Егер алмай қаламыз оны, мынаны өндіре алмайды, мына жерде өндіретін не бар? Өндіретін ештеңе көріп тұрған жоқпын, чтоб мынаны өндіретін. Только жиналып жатыр бұл жерге, болды. Әкімдердің бір қызметін бағалайтын көрсеткішке айналдырса дейміз, сонда ғана бұның енді жауапкершілігі кішкене айқындалады деп ойлаймыз. Кім өз білгенше төге береді, бұл төге беретін болса, бұл осындай кең жайылым, осындай жеріміз кең дейміз, осының бәрі қоқыс полигонына айналып кетеді, бұл экологияны бүлдіреді бұл. Әуелі кейбір туристік аудандар бар біздің, сол бір 10 метрге жетпейді. Асфальт жолдың астынан қоқыс полигонын салып қойған, бұл енді масқара ғой. Ен далада әр жерде бір төгілген қоқыстың көбі құрылыс қалдықтары. Арнайы полигонға сабылып жүрмей, жақын жерге төңкере салу тұрғындар үшін тиімді. Ал қолға түскендеріне салынатын айыппұл мөлшері қалтаны қатты қақпайды. Көлемі көбемес 10 000 5 жұмыс күнінде төлейтін болса. Сол ұстаған уақытта видеофиксациямен кәдімгі төгіп жатқан жерін ұстауымыз керек. Біз айыппұл саламыз участковыйлар. Сотқа жүгінеді. Сотта фиксация болмаса видео түсіріп жатқан кезде дәлелдей алмаймыз біз оны. Мына етегімізде міне осы Қабанбай батырдың кесенесі тұр. Қабанбай батыр кесенесіне сырттан қонаққа келуге аламыз. Өйткені жан жақтың бәрі қазып қопарып бітірді. Мынау ұшып жатқан свалканың бүкіл мусорлары соның бәрі толтырып бітірді. Атамның аруағына обалды. Малымыз арамда өліп жатыр. Сөздің шыны керек
Қазып таған тесіктеріне де құлап отыр малдарымыз. Мынау салафанға да уланып отырмыз. Ашық керек ана малымыз жайылып отыр, жасыл шөп жеп отыр дейміз. Бірақ оның жеп отқаны жасыл шөп емес, мынау осы бүкіл қоқыстың бәрі шөпке отырады, түтіннің бәрі шөпке отырады. Соны малымыз жейді, соның сүтін біз ішіп отырмыз. Бізде одан кейін қайдан денсаулық болады? Мен баламда қайдан денсаулық болады? Әне, желді күні жеңіл қоқыс ұшып даланы қалдыққа көмеді. Сарапшылар, әр жерде жатқан мұндай үйінділер аурудың ошағы дейді. Мәселен, полиэтилен пакеттер мен пластмасса құтылар 500 жылға дейін шірімейді. Қалбыры мен шыны 1000 жылға дейін шірімей жатады жерде. Географ ғалым Адай Секенұлы, бізде өндірісті ірі қалалар болмаса, аудан мен елді мекендерден қазір қоқыс өңдейтін зауыт салу өнбейтінін істейді. Бұның тәсілі санитарлық жолмен бір жақтыл ету дейді. Санитарлық жолмен бір жақтыл ететін болсақ, біз мына аудандарды негіз етіп, айналасындағы 10 шақты елді мекенді ресурстардан ортақ пайдалану жолымен бір полигон салып, сол полигонға барлықтарын жинақтап, сол тұрмыс қалтарды сол жерде бір жақтыл етсе санитарлық жолмен. Бұл санитарлық жолмен бір жақтыл етуге көп қаржы да кетпейді. Қолда бар аз қаржымен бұны жүзеге асыруға болатын шаруа. Ақмола облысында заңдастырылған қоқыс полигондарының саны жеткіліксіз. Өңірде ұзын саны 130 қатты тұрмыстық қалдық үйіндісі болса, оның 24-інде ғана рұқсат құжаты бар. Жалпы жаңағы тұрмыстық қалдықтарды жинайтын орын жоқ, нақты заңдастырылмаған. Қазір екі бағытта қазір жұмыс істеп жатырмыз. Софиевка елді мекенінде және Қабанбай батыр елді мекенінде. Сонымен қатар аудандық әкімдік тарапынан жаңағы тұрмыстық қалдықтарды шығару бойынша тарифтерді бекіту бойынша әділет министрлігінің қазір қарауында жатыр. Жер жарасы, жан жарасы деген өкініштісі сол. Кей ауыл аймақтың айналасы күл қоқыс қоймасына айналған. Тазалығы табалдырығынан басталатын қазақы таным тұнығы бүгінде лайланған. Балалардың памперсі, ұялмай келіншектер тастайды, жас адамдар үйлерінде отырған пакетпен әкеп. Қоқ үйдің бүкілі баклашка, су ішетіндер. Енді ашынамыз, біз көбінде жалып жасаймыз ғой, әкімшілік қарамайды, сөйтпейді, бүйтпейді, халық, как будто әкімдер, акиматтар біздерге бір міндетті дей. Бірақ көп нәрсені мына халық өзіміз дұрыс істемейміз. Күнде аялдама қоқыста жатады, болашақ өздерінің балаларын ойламай ма, ата-аналарына не көрсе балалар соны істейді ғой мысалы. Бұл енді қоқыс албатты тастағаннан кейін жер асты суын бұлғайды, жайылымдарды бұлғайды, қоршаған ортаны бұлғайды, осы арқылы климат өзгерісіне тәсір етеді. Одан қалай берді бұл халықтың адамдар рухани бейнесіне де тәсір етеді. Енді адам дегені таза жүру керек қой. Жеке өз басының гигиеналық тазалығы ғана емес, қоршаған ортаңда тазалығы болу. Бұл мәдениетті, өркениетті қоғамның бір өлшемдерінің бірі. Енді еліміздің кез келген азаматы қоршаған ортаны қорғай алады. Яғни ғарыштан бақылау арқылы заңсыз қоқыс алаңдарын анықтайтын мобильді қосымшаға тіркеліп, бүлінген жерді белгілесе жеткілікті. Ол ақпарат бірыңғай платформа арқылы жергілікті әкімдіктерге жолданады. Бұған дейін жергілікті экологиялық инспекторларға арналған көмекші құралды енді көпшілік қолданып, табиғаттың тазалығын сақтауға көмектесе алады. Қазақстан ғарыш сапары қызметкерлері осы уақытқа дейін ел аумағында 8000-нан астам қоқыс төгілген учаскені анықтап, эколог мамандарға жолдаған. Спутниктің ұшу бағытына қарай ақпаратты жылдам тиісті орындарға жіберіп отырамыз. Былтырғы жылы 309 ірі елді мекенге талдау жүргізіп, заңсыз жатқан қоқыс алаңдарын жоюға көмектестік. Адамзат барда еш уақытта таусылмайтын қор қоқыс. Өкініштісі, елімізде тұрмыстық және өндірістік қалдықтардың өңдеу ісі өрге баспай келеді. Өзгелердің озық тәжірибесі де бізге келгенде іске аспай қалады. Өйткені әуелі сана тазармай, далада, қалада тазармайды. Еркін Сүйезұлы, Ботагөз Қайырбекова, Кенже Мырзахан, мәселе.